Өзімді жақсы көруге үйрететін дұға. О Жаратқан Ием, маған өзімді бар болмысыммен жақсы көруді үйретші. Ақылымды, сезімімді, тілек ниетімді қайталанбас, өзгермес қалпыммен қабылдауды үйрет. Тәнім қандай болса, сол сымбаты мен кемелдігіне сай жақсы көруді үйрет. Өзіме деген махаббатым күшті болса екен, өзімнен ешқашан бас тартпайтындай, өзімді бақыттан, еркіндігімнен, махаббатымнан айырмайтындай болайын. Өзімді жақсы көруді, еш кінәратсыз қабылдауды үйрете көр. Өзімді кінәлаған сайын, өзімді жазалауға, іштей жүнжітуге бейім болам. Бұл мені махаббаттың жолынан адастырады. Сенімімді нық қыл, өзімді кешіруді үйрет. Санамды эмоционалды удан адала. Бір тұтас махаббат пен тыныштықта өмір сүріп үйренейін. Әр қадамым, әрбір ойым, әрбір ісім тек махаббатқа негізделсін. О Жаратушы Ием, өзіме деген махаббатымды зор қыла көр. Өмірім сәнденіп, үрей мен жоқшылық жойылсын. Орнына махаббат пен қуаныш көп боп келсін. Өзіме деген махаббатымның күші шексіз болсын. Өзгенің пікірінен азат болып, жүрек қалауыммен өмір сүрейін. Өзіңе толық сенуге көмектес. Сын сағаттың бәрінде жанымда бол, түзу жолға сал. Өзіме деген сенім мен махаббат жауапкершілік алып, қиындықтарды жеңуге көмектессін. Сен жіберген несібенің бәрі менің ырыздығым екеніне сендіре көр. Түзу жолға түскен соң, мен таңдар шешім, көмек қолын созар ақ ниетті жандар табыларына сендір. Жеткім келген биіктің бәрін улы махаббаттың күшімен, өзімді таң қалдырарлық тәсілмен, ең тиімді жолмен бағындырайын. Жан дүнием мен бет әлпетімді, сұлу еткен күлкі жүзімді жадыратсын. Өзімді қатты жақсы көргендіктен, өз-өзіммен сөйлесуге қуанып үйренейін. Өз-өзіме деген махаббатым бүкіл өмірімді өзгертетін зор күшке айналсын. Жан дүниемде осы зор күш оянғанда, менің бүкіл қарым-қатынасым, әсіресе өз-өзіммен қарым-қатынасым жақсара түссін. Маған өз-өзімді жақсы көру күшін бергенде, бүкіл қарым-қатынастарымның тек махаббат және құрметпен түзілуіне мұрсат бер. Мені өзгелерге не ойлау керек, қандай болулары керек деген бекершіліктен құтқара көр. Өзге адамның бәрін болмысына сай қабылдауды үйрет. Өзгені бағаламай, кінәламай қабылдауды үйрет. Олардан бас тарту, өзімнен бас тарту екенін, сенен бас тарту екенін сездір. Маған зиянын тигізген әр адамды кешіре алатындай, өзімді жақсы көруді үйрет. Ешбір шартсыз отбасы мен достарымды жақсы көруді үйрет. Көңілді әрі сүйікті болуды үйрет. Қарым-қатынас құрудың жаңа жолын көрсет. Бұдан былай билік үшін соғыс болмайтындай, талас тумайтындай, жеңілген де, жеңімпаз да болмастай өмір сүруді үйрет. Шын ниетімді махаббатпен түзеуге, қуаныш пен үйлесімге қол жеткізу үшін мейлінше тер төгуге дайынмын. Жаны жақын адамды жолықтыруға көмектес. Мен үшін ең жақын, ең адал жанды жолықтыруға септес. Жарыммен отбасылық қарым-қатынас мен үшін ең ғажап, ең үйлесімді қарым-қатынас болсын. Сүйіктімнің құшағында үнемі қуаныш сезінуіме септесе көр. Махаббатпен, татулықпен үйлесімді отбасы құруыма көмектесе көр. Бақытты жар, мейірімі шексіз ана болуға көмектес. Маған көрегенділік бер, жан дүниемді тазарта көр, жүрегіме махаббат бер, өзімнің әйелге тән борышымды атқаруға, содан бақытымды табуға көмектес. Өзің жаратқан әр нәрсені ешбір шартсыз жақсы көруді үйрет. Себебі сенің жаратқаныңды мойындамасам, сені де мойындамағаным. Өмірім мен жалған дүниеге қуануды нәсіп ет. Әр нәрсені зерттеуге, тануға, таза ниет пен игі тілектерді нәсіп ет. Өзіме сенімді, батыл болуды үйрет. Өзімді шартсыз жақсы көріп, өмірді бар ынтаммен сүруге үйрет. Жүрегімді махаббатқа ашуды үйрет. Қайда барсам да, қайда жүрсем де махаббатты табуды үйрет. Жүзімнің махаббат пен мейірімнен нұрланып тұруын нәсіп ет. Жүрегімді бүкіл әлемге ашуға көмектес. Нәзіктік, ризашылық, кең пейілділік, махаббат пен үйлесімнің айнасы болуды үйрет. Осының бәрін өзім үшін ыңғайлы, қуанышты тәсілмен үйрет. Сенің жаратқан дүниеңе өмір бақи қуанып өтетіндей ете көр.